Шымкент әкімдігі биыл жаңа жылдық безендіруге 80 миллион теңге қаржы жұмсауды көздеп отыр. Әр ауданның безендіру жұмысына 16 миллион теңгеден түседі. Бұл туралы қала әкімі Ғабит Сыздықбеков мәлімдеді. Сөзінше, қаланы жаңа жылға дайындау кезінде өткен жылғы шыршалар мен бұйымдар да пайдаланылады. Ал мерекелік шаралар өткізуге демеушілер тарапынан қаржыландыру болады. Жаңа жылдық безендіруге жалпы қала бойынша 80 миллион теңге қарады. Ол жаңа 5 ауданның әрқайсына 16 миллион теңгеден түседі. Жалпы біз бұл шешімді қабылдаған кезде былтырғы қолданған шыршалар бар, искусственный өнер, сол басқа да басқа сол қойылатын заттардың бәрін қолданамыз. Ол біріншіден, екіншіден тағы да қосымша бір жалпы іс шара өткізетін болса, оның міндетті түрде жаңағы спонсорлық демеушілердің көмегімен жүзеге асырады.